желающий ответить? Не стесняемся, у нас сегодня с вами такой свободный формат общения. Мы никому оценки ставить не будем, ваши данные в школы ваши передавать не будем. Этот семинар-тренинг, он организован чисто для вас, для того, чтобы вы здесь получили определенные знания, навыки, чтобы вам дальше легче было по жизни дальше двигаться. Вы имеете право на определенные вещи, там, на жизнь, на образование и так далее. Но многие дети не знают, что у них есть эти права, что они имеют право там, на определенный круг вещей. И вот если вы хотите узнать, какими же правами обладают дети в Казахстане, не только в Казахстане, вообще во всем мире, что вам разрешено, что вам позволено, что можно, чего нельзя, и при этом какие обязанности у вас есть, вы узнаете всю эту информацию в течение 3 дней на этом семинар-тренинге. Балапанова Зауреш Мукановна, очень спасибо. Сейчас она работает экспертом в общественном объединении Бахтыбала. Лично сама она составляла национальный отчет о состоянии прав ребенка в Республике Казахстан, возила его в Женеву. Это человек, который очень долгое время проработал в систему прав защиты детей. Она знает здесь все тонкости от А до Я. У нее есть много чему поучиться. Это вот кладезь знаний, да, именно в этой сфере. Так рассмотрели, мне стало страшно. Ребятки, раз это тренинг, значит, мы что? Это не лекция. Свободно сядьте, посмотрите друг на друга, улыбнитесь. А если мы с вами будем вместе участвовать, то у вас основная информация все равно в голове останется. Видите, как здорово. Это и есть сегодня наша цель занятия, это правовое просвещение детей, молодежи. Вот вам, пожалуйста, пример. Детская юношеская организация «Жасула». Реализуются совместные с неправительственными международными организациями детским фондом ЮНИСЕФ проект «Город дружественный к ребенку». Есть у нас такой проект «Город дружественный к ребенку». Вы знаете, что у нас есть детская организация, детский фонд ЮНИСЕФ называется. Если у вас какие-то проблемы, вы можете позвонить туда, обратиться туда, и вам там обязаны помочь. Хорошо. дамыған замандағы мемлекеттегі демократиялық мемлекеттегі азаматша ретінде тіпті заң жүзінде оқушы отырды. Құқықтарыңыз бар екен ұмытпаңыздар. Оқуға, білім алуға, сауаттылықты ашуға, сөйлеуге, өзіңізді дамытуға көрсетуге. И бұның барлығы тағы заңмен қорғалады. Дәстүрді сыйлаған дұрыс. Бірақ, когда сіздердің құқықтарыңыз қалады, когда сіздерді вегетарианның үшімен қорғасақ, қорғаныңыздар, оны пайдаланыңыздар. В неких ситуациях, ребята, просто надо закрывать на такие моменты глаза, на законы и говорить, а давайте решить просто дружно. Давайте соберетесь все, говорим самый лучший проект и отправим это, и все. Не надо это понимать, говорить, ой, я знаю закон и так далее. Кейде заңға көңілмен жақсы. Жай ғана ақылға салыңыздар. Өйткені сіздер бірінші юристке баратын жоқсыздар. Екінші бәрін заңға шешу керек жоқ, кейде ақылға салуына керек. Түсінікті ма? 2, 3, 4, 5. Енді бұрын мұғалім болдық қой енді. Сіз сияқты балалармен 15 жыл болды осылай шықпаған. Қазір негізінен үлкен аудиториямен жұмыс жасаймыз. Келесі соған ұқсас, скажи жизни да деген бар. Өмірге иә деген. Ол туралы білесіздер ғой. Иә, суицид деген енді ол ауыр сөз, оны да айтуға да біз енді кішкене қиналамыз. Әрине суицид деген ол өте нашар жағдай. Сондықтан да айтам. Последние 3 дня я участвовал в тренингах, имею право, и очень много хороших информации для себя. Например, то, что в 1924 году Казахстан подписал указ о Конвенции о защите прав ребенка.
я узнал, что это был первый международный договор, который подписал Казахстан. Это очень важно, потому что Казахстан, даже не имея экономических возможностей, подписал такой тяжелый договор, который было тяжело реализовать. Но все же мы даже в эти 3 дня успели узнать очень многое для нас. Мы узнали о своих правах. Мы узнали, что 54 статьи защищают наши права. Мы узнали очень много. 26-28 шілде аралығында «Ғылым бар» атты семинар тренинг өткізілген болатын. Осы семинар тренингке 40-тан астам бала қатысты. Олар тек қана Астана қаласының оқушылары ғана емес, сонымен қатар Жамбыл облысынан, Қарағанды облысынан да келген белсенді оқушылар. Енді осы 3 күнде берілген ақпарат оларға қажетті, пайдалы болды деп ойлаймын, және болашақта осы ақпаратты олар пайдаланады деп сенемін. Осы тренинг балаларға ұнады, енді олардың пікірлері бойынша, олардың айтулары бойынша, енді осындай семинар тренингтерді жиі өткізуге біз тырысамыз. Және осы біздің демеушілерімізге, қолдаушыларымызға үлкен алғыс білдіреміз. Просто никакого награждения.